Амансыздар ма, қымбатты көрермендер? Ұлттық арнаның тікелей эфирінде теледәрігер. Бүгін біз шаш күтіміне тоқталуды жөн санадық. Әйел көркі шаш дейміз. Ал енді бүгінгі күні шашы қалың, әрі ұзын, бұрымды қыздарды сирек кездестіреміз. Жасы келген сайын қыз-келіншектердің шаштары қысқарып, жұқара бастайды. Себебі неде? Қалай күтеміз? Бүгін айтамыз. Алдымен аңдатпа. Бүгінгі бағдарламада шашың жиі түсе ме? Себебін білесіз бе? Шаш қайратты болу үшін қандай дәрумендер қабылдау керек? Тарақ таңдай аламыз ба? Үй жағдайында шашқа арналған маска түрлерін қалай жасаймыз? Теледәрігердің бүгінгі студиясында трихолог маманы Динара Ибрагимқызы және эндокринолог Шолпан Сұлтанқызы. Егер сіздердің сұрақтарыңыз болса, әрине шаш күтіміне байланысты біздің тікелей эфирге хабарлассаңыздар болады. Қымбатты дәрігерлер, қош келдіңіздер. Енді Динара Ибрагимқызы, сізден бастайық. Алдымен трихолог мамансыз. Негізі адамның шашы қандай қызмет атқарады, оның құрылысы қандай? Жалпы, мынау адамның шашына келетін болсақ, физиологиялық тұрғыдан ол екіге бөлінеді, терминалды және терминалды емес шаштар. Мынау көзге көрінетін жақсы, мынау қара, не болмаса, әркімнің фототипіне байланысты шаштың түстері де болады. Сол шаштардың барлығы терминалды шаштар болады. Мынау басымыздағы, қасымыз, болмаса, қолтық асты, жыныс жолындағы шаштардың барлығы олар терминалды шаштар. Одан екінші түрі ол терминалды емес шаштар, ол түктер, мысалы, алақаннан басқа, табаннан басқа, және шырышты қабаттардан басқа жердің барлығында бізде түктер бар. Олардың барлығы бізде сыртқы факторлардан қорғану үшін. Неден қорғайды сонда олар? Мысалы үшін вирустар болмасын, күннің сәулесі болмасын, басыңыз егер тықыр болса, не болмаса, шашыңыз болмаса, күннің сәулесі тез өтіп, солнечный удар деп айтамыз ғой, сондай басынан күн өтіп дейміз ғой. Сондай күн өту қаупі бар, және де бактериялардың тез өтіп кетуі болмаса, суықтан да қорғайды әрине. Сол себептен барлық біздің ағзамыздағы бүкіл түктердің де шаштардың да органдарының өзінің атқаратын қызметтері бар. Еш нәрсе бізде жайдан жай тұрған жоқ. Әр нәрсенің өзінің қызметі бар. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Енді қарапайым тілмен шаштың құрылысын түсіндірсек. Шаштың құрылысына келетін болсақ, жалпы шаштың өзінің сыртқы келбеті болады. Ол кутикула, одан кейін кортекс болады, одан кейін медула, ұрығы ортасындағы. Және оның өзінің жоғарғы фазалары болады. Мысалы үшін шаштың өзінің үш фазасы бар. Ол аноген, катаген, телеген. Яғни аноген көзбе көрініп тұрмыз, активный фаза. Мысалы активті түрде өсіп, өніп тұрған шаштарымызды айтамыз. Ал катаген ол түсу процесін айтамыз. Телеген ол енді-енді ұрықтың даму процесін айтамыз. Ол өзінің аногенде 5-6 жылды өмір сүруі мүмкін. Катагенде 3-4 жылы өмір сүру мүмкін, телегенде 2-3 жылы өмір сүру мүмкін, әрқайсының өзінің фазасының уақыттары бар. Сол себепте мына шаштарымызды мына қарапайым былай визуалды түрде көрсете кетейік. Мына жерде шаштың өзі, мынаның барлығы шаш деп елестетсек, мынау біздің басымыз, тері болмаса, шаш өзі шаш мынау көзге көрініп тұрған мүшесі. Бұның барлығы уже өсіп шыққан, және бұл жерде өмір жоқ. Мына жердің барлығында құрғақ, уже жаңағы эластині аздау келеді. Барлық өмірдің ұшталып кеткен, бір жері мынау фенмен кептіріліп күйіп қалған шаштар бар екен арасында. Және айта кететін болсақ, мынау шаштың ең маңызды жері бұл тері, және оның астындағы мінекей құйқамыздың мына тамырлары. Мынау тамырлардың барлығы осы ұрықты қоректендіріп, біз бүкіл ағзамыздағы бүкіл қоректі заттарды, заттектерді жеткізіп тұратын осы қан тамырлар. Қазіргі таңда мынау көп мынау. Егер мына шашымыздың тамыр деп айтайықшы, тамыры дұрыс қоректенбесе, біздің шашымызды түсіп, не болмаса осы ағару процесі, шашымыздың түсу процесі, не болмаса ол түсу процестің бұған алып келіп соқтыватқан факторлар өте көп. Ол сіздің заттектердің аз болу, микроэлементтердің аз болу, не болмаса лактация, әйелдерде көбіне, болмаса еркісілердің төбе шашының түсуі. Төбе шаш дегеніміз мынау андроген тәуелді зона деп айтсақ та болады, ол гормонға байланысты көбіне ер адамдарда кездеседі, әйел адамдарда да кездеседі. Бірақ көбіне ол ер адамдарда кездеседі, себебі мынау төбеміздің шашы әйелде де еркекте де
сезімтал келеді. Ол ерекше физиологиялық, барлығымызда да бар, барлығымызда ол сезімтал. Өйткені... Демек, қараңыз, мына жуаның... Мына тамырын кесіп тастасақ, ол өліп қалады, иә? Біздің де шашымыздың мына тамыры мықты болу. Тамыры мықты болу керек. Біздің қан тамырлар көбіне қан тамыры, мына жерде нервдық талшықтары бар, бұлшықеттер бар, шашты жоғары көтеретін, төмен түсіретін. Одан қала беріңіз, жаңа шаштың майлануы болып жатады. Мына жерде бездер бар, майландыратын бес жаңағы. Одан кейін тер безі бар. Тер бөлетін бізде, жидкіс бөлінетін. Сол бездердің барлығы мына жердегі ұрық бізде мықты болу керек және қоректеніп тұру керек. Иә. Енді біз әйел адам болғаннан кейін мына тамырды ұмытып кетеміз. Шаш осылай тұрған сияқты. Тек мына бергі жағын жуа береміз, сипалаймыз, одан қалып беріп бояймыз, оны бүйір алаймыз, одан қалып жабыстырамыз, шаш жабыстырамыз. Соның барлығы әрине мына түбірге әсер етеді. Түбірге әсер етеді. Жақсы. Осы біздің кішкентай кезімізде де енді дүниеге келгеннен бастап 40-нан шыққаннан кейін шашы қалың болсын деп қыздардың да шашын үнемі алып, тіпті біздің көршілердің қыздары бой жеткенге дейін шаштарын үнемі тықырлап алып тұратын, бірақ шаштарының қалыңдағанын көрген жоқпын. Енді шаштың қалыңдағы негізі генетикалық тұрғыдан, ол бізде ата-бабамыздан, әжемізден, атамыздан келе жатқан ол фактор. Олардың шашы жұқа болса, әрине ол деген информация ғой, бізде ДНК-ның қажды талшығы ол бізге ақпарат береді. Ол біздің көзіміздің цветі, қасымыздың түсі, шашымыздың түсі, қалыңдығы болмаса оның тиірте ағарып кетуі сол біздің генетикалық ерекшелікке байланысты. Жақсы. Бізге хабарласқан тыңдарман бар екен, алғашқы қосайық көрерменімізді. Телефон номеріне хабарласты. Амансыз ба? Тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз бе? Қандай сауалыңыз бар? Сіз тікелей эфирде, сіз теледидардың дауысын басып, бізбен телефон арқылы сөйлесіңіз. Шашты қалай өсіруге болады және де қалай қысқартуға болады? Жасыңыз нешеде, аты жөніңіз кім? Мен аты жөнім Алмагүлова Гүлзира және 14 жастамын. 14 жасар бой жеткен, бізге хабарласып тұр шаштың. Гүлзия есімі, шашын қалай өсіруге болады? Гүлзия, саламатсыз ба? Сұрағыңызға рахмет. Бұл жерде қараңыз, енді 14 жастағы бой жеткен, ол жерде гормондық өзгерістер болып жатыр, пубертаттық жасқа келіп жатыр. Сол себептен бұл жерде тек қазір күтеміз. Ондай қоздырғыштар, жаңағыдай стимуляция жасаудың қажеті жоқ. Ол өзінің қазір гормондары қалыптасқаннан кейін, ағзасына өте барлығы дұрысталғаннан кейін оның барлығы активті түрге өтеді. Бірақ та қазір енді ерекшелік барлығымыз фастфуд жейміз, иә. Тез дұрыс тамақтанбаймыз, болмаса дұрыс ұйықтамаймыз, иә. Сол себептен шашымыздың түсуі не болмаса азайып кетуі қауіптар болып жатыр. Не болмаса тез майланып кетеді, мысалы үшін қазір жасөспірімдерде. Сол себептен күтімін сұрап жатыр. Күтіміне уақытылы ұйықтау керек. Уақытылы және де терапевтке барып, педиатр болмаса витаминдық дәрумендерді қарауымыз керек. Егер дефицит болса, соның барлығын қалпына келтіріп, сол организмді қамтамасыз етуіміз керек дәрумендермен. Және уақытылы ұйықтау керек. Гүлзия, сіз бізді естіп тұрсыз ғой. Уақытылы ұйықтауыңыз керек, дұрыс тамақтануыңыз керек, зиян тамақтардан бас тартуымыз керек, газды сусындар, майлы тамақтардан бас тартқанымыз жөн. Енді сіздің айтып отырғаныңыз, күн сайын біз денсаулық формуласын айтамыз. Оның ішінде жаңағы дұрыс тамақтану, ұйықтау, көбірек қозғалу, су ішу деген дүниелер жатады. Осы тіпті біздің мән бермейтін шашымыздың дұрыс өсуіне де үлкен ықпал етеді. Енді қазір шамалыдан кейін біз эндокринолог маманнан сұраймыз, жалпы аурулардың осы шаштың өсуіне, түсуіне қандай әсер бар екен. Енді үй жағдайында шашымыз қалыпты жағдайда өсіп жатыр ма, жоқ түсу бар ма, қалай тексерсек болады? Жалпы түсу процесінің өзінің тоже және де физиологиялық нормасы бар. Ол күніне 100-150 дана шаштың түсуі ол физиологиялық норма. Егер де жуынған кезде болмаса шашыңызды проба жасауға болады. Үйде шашыңызды тартып көрсеңіз, болмаса қолыңызды тарап былай көрсетсеңіз, қолыңызды уыстап, оннан жоғары талшықтар қалатын болса, онда трихолог маманына болмаса дерматолог маманына барғаныңыз жөн. Ол жерде күніне 100-150 тал шаш түсу норма. Норма, иә. Қалыпты жағдай. Қалыпты жағдай, иә. Ал өсуіне тоқталсақ, өсуіне тоқталатын болсақ, физиологиялық және
ол ағзаға байланысты, ерекшелігіне байланысты. Өсуі активті түрде көбіне ұйықтаған кезде, яғни мелатонин гормоны бөлініп, ағза демалған кезде. Және әрине жазда тез өседі, себебі Д витамині жеткілікті, клеткалық өзгерістер өте жылдам өтіп жатқан кезде шаштың да тырнақтың да өсуі жылдам жақсы болады. Енді айына орта есеппен қанша сантиметр өседі шаш? Бірден төмен, енді максимум деп айтсақ, бір сантиметр. Енді қалай тексереміз? Үй жағдайында өзі шаштың түсінің өзінің формулалары бар, О-образды, М-образды деген сияқты. Самай жақты бейтіп ашып көрген кезде, маңдайымыз кеңейіп кетуі мүмкін болмаса. Болмаса, мұна М-образды түсуі мүмкін, буква М сияқты. Самай жақтардың кеңейіп кетуі және жоғарылып кетуін байқасаңыздар, трихолог маманына барып, жалпы анализдеріңізді тапсырып, трихоскоппен қарап. Трихолог маман, трихоскоп қалай тексеру деп қалдыңыз, біз қазір сол трихолог маманына барып қалай тексерілет, ол не тексеру деген дүниені бірінші көріп алайық, иә? Чтобы определить проблему волос и кожи головы, нужно обратиться к специалисту, это к врачам-трихологам. Дальше, когда пациент... Шаш немесе шаш терісіндегі проблеманы анықтау үшін ең бірінші науқастың шағымдарын тыңдап, диагностикалық аппаратпен тексереміз. Трихоскоп пен микроскоп аппараты арқылы науқастың нақты диагнозы анықталады. Бүгінгі таңда коронавирусқа байланысты әйел адамдар мен ер адамдар шаш түсу мәселесімен көп келеді. Баланың шаш түсуі аутоиммундық мәселеге байланысты. Үлкен адамдарға қарағанда балаларда шаш түсу асқынған аурудың белгісін көрсетеді. Шаш түсуінің 300-ден астам себебі бар. Олардың арасында қартаю, асқазан мен ішек аурулары, ұйқы безінің бұзылуы, өттің толуы, бүйрек пен бауырдың қабынуы, гормонның азаюы, күйзелістен болады. Нақты қай мәселе шаштың түсуіне себеп болып отырғанын білу үшін кешенді сараптама жасау қажет. Соның ішіндегі ең көп кездесетіні гормондық өзгерістерден. Әйел адамдарда бала туғаннан кейін пайда болып жатады. Мазасыз көңіл-күй, күйзеліс көбейген кезде шаш тез түсе бастайды. Бұл әсіресе ерлерде кездесетін жағдай. Сонымен қатар ағзаға витамин жетіспеушілігі шаш түсудің негізгі себептерінің бірі. Шашқа нәрлі заттар мен микроэлементтерді, витаминдерді жеткізетін қан тамыры. Қан айналымы дұрыс болмаса, не бастағы тамырлар қысылып қалса, шашқа нәрлі заттар жетпей қалады. Сұйылып, соңы шаш түсуге алып келеді. Соңғы уақытта шаш пен шаш тері аурулары көбейіп кетті. Трихоскопия бастың әр жерінен түсірілген суреттерге компьютерлік есептеу жасап, кінәраттың неде екенін анықтап береді. Егер нақты диагнозды анықтай алмаса, онда ішкі ағзаға тексеріс жасалады. Содан кейін ғана нақты диагноз қойылып, ем басталады. Эстетикалық сипаттағы шаш бояу шашты кератинді түзету, ботокс сынды химиялық элементтердің қоспасынан жасалатын процедуралар шаштың құрылымына зиянын тигізеді. Мен пациенты довольно часто обращаются. Я қымбатты көрермендер, Шолпан Сұлтанқызы, өзіңіз де байқадыңыз. Біздер мысалы мән бермейтін дүние ол ішкі ағзамыздың сау болмаса, шаштың да дұрыс өсуіне кері әсерін тигізеді екен. Біздің ағзамыздағы зат алмасу, эндокриндік жүйенің қызметінің бұзылуы осы шаштың өсуіне, түсуіне, ағаруына әсер етеді ғой? Қатты әсер етеді әрине. Ең бастысы біз міндетті түрде қанды тексертуіміз керек. Қазір жиі кездеседі анемия деп айтамыз, қан төмен болған кезде. Анемия кезінде де, иә? Гемоглобин ол қанға, бүкіл ішкі құрылысқа оттек апарып тұрады ғой, кислород. Соны дұрыс апарып, дұрыс істеп тұратын болса, гемоглобин дұрыс болып тұратын болса, ол ең басты рөл ойнайды организмде. Содан кейін екінші ол жағдай ол, жаңағы біз айтамыз эндокринологтар, қалқанша бездің гормондары. Қалқанша бездің гормондары түсіп өткен жағдайды, ұсақ қан тамырларында дұрыс қан жүрмейді. Жаңағы дәрігер айтты ғой, ұсақ қан тамырлары, жаңағы шаштың түбінде барлығында ұсақ қан тамырлары дұрыс айналып жүріп тұру керек. Бұндағы гормондардың ең басты себебі сол жетіспеушілігі гормондардың, жаңағы ТТГ деген айтамыз, щитовидная железаның өзінің гормондары бар, жаңағы қалқанша безінің, солардың барлығы дұрыс болмайтын болса, онда қан айналмайды дұрыс, ұсақ қан тамырларында. Сосын барып, біз айтамыз, қатты гормондар артық болып көтетін кездер болады. Қатты артық болып көтетін, жаңа қалқанша бездің. Сол кезде бізде бүйректің үстінде без бар. Надпочинке деп айтамыз, бүйрек үстіндегі без. Сонда стрессовый гормондар бар.
Соның да қатты әсері болады. Стрессовый гормондарды жаңағыдай қан дұрыс айналмауына әсер етеді, шаш түсе бастайды. Енді олар дұрыс келіп, тексеріліп, емделіп, сөйтіп жүрген кезде шаштың барлығы өсіп, орнына келе бастайды, қалпына келе бастайды. Сосын жаңа айтып жатыр, аутоиммундық аурулар деп. Бізде қазір жиі кездесе сол аутоиммундық аурулар осы қалқанша безге байланысты. Соның барлығы әсер етеді, соның әсерінен адамдар қазір жиі кездесетін болды шаштың түсе беруі. Шолпан Сұлтанқызы, жаңа бейне материалда да айтып қалдық. Динара Ибрагимқызы, коронавирус індетін жұқтырып ауырып шыққан науқастарда да осы шаш түсу деген проблема көп кездесіп жатыр. Өйткені біздің ағзамыздағы барлық зат алмасу процесі болсын, барлық өзіміздің күнделікті реттеліп жүрген жұмыстардың барлығы бұзылады. Соның кесірінен ғой. Енді оны қалай қалыпқа келтірсе болады? Қашан шаштары қалыпты жағдайда өседі? Енді бұл жерде шашты емес, шашты емес, қан тамырлар. Жоқ, бұнда енді ең бастысы адам денсаулығына қарау керек қой. Адам денсаулығын түзеу керек, бізді керек қылмаймыз, біз қазақтар онша керек қылмаймыз ол жағын. Енді рас қой бұл. Сондықтан да тексеріліп, жылына болса да бір рет барып, жаңағы қанды тексертіп, гормондарды тексертіп, сөйтіп қаралып тұру керек, егер сондай қатты мазасын алатын болса. Өйткені қазіргі жастардың, жаңа айтып кетті ғой, дұрыс тамақтанбайды, дұрыс ұйқы режимдері болмайды, не болса соны тәттіні көп жейді, ол да зат алмасу процесіне кеп бүлдіреді, артық салмақ қосыла бастайды, соның барлығы әсер етеді дұрыс қан айналмауына, жаңа ұсақ қан тамырларында. Ең бастысы сол ғой, сондықтан да егер адам өзі дұрыс режимін ұстап, дұрыс тамақтанып, өзін-өзі күтініп, уақытында жатып, солай тұратын болса, керек заттарды қолданып, керек емес заттарды қолданбай, солай өзін-өзі күтінетін болса, онда адамда ешқандай проблема болмайды ғой. Бәрлігін өзіміз жасап аламыз ғой, енді қолдан деңізші. Енді әркімнің өзінің қолында ғой ол, әркімнің өзінің қолында. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Сәлеметсіз. Сіз сұрағыңызды айта қойыңыз. Алло, сәлеметсіз ба? Иә. Айта беріңіз, аты жөніңіз, жасыңыз нешеде? Мен Ақтау қаласынан хабарласып тұрмын, атым Ерболат Болат, 91 жылғымын. Ерболат, сізде қандай проблема, қандай сұрақ? Осы шашым жайлы сұрайын өзім, жаңа дәрігер ханым күшті айтып кетті. Иә, шашыңыз түсіп жатыр ма? Иә, осы бұрын ауылдан көшіп келген едім ғой, Маңғыстауға келгелі осылай бір қалып. Иә, иә. Дұрыстап айтыңызшы, Ерболат мырза, шашыңыз түсіп жатыр ма, түсіп қалды ма, жоқ әлде не болды? Жоқ, түсіп, бір қалыпты өсіп қалады ғой, бір сантыдай болғаннан кейін түсіп қалды ма? Иә, редакторлар, түсінбей жатырмыз сауалын, бір кішкене өсекте өскеннен кейін түсіп қалатын сияқты. Мен түсінуім бойынша Маңғыстау облысында тұрады, ошақталып түсіп жатыр ау деймін соған қарағанда. Өсет бірақ түсіп қалады дейді өзінен өзі. Бірінші қарау керек, мүмкін шаштар тек қана телегенде болып тұрған шығар мүмкін. Барлығы түсіп қалып, телегенде қалып қойып, микроэлементтер жетіспей, сол мысалы телеген деген ұйықтап жатқан шаштар ғой, былай айтқанда сол ұйықтап жатқан уақыт ұзарып кеткен шығар, сол себептен сол дәрумендерді дұрыстау керек, және де стрессовый гормон деп айтып кетті. Сол стрессовый гормондарды төмендетуіміз керек. Мынау коронавирус деп те жаңа айтты ғой, ол жерде де адам ауырғаннан кейін өзі стресс өтеді. Ол өзінің сол коронавирустың өзінің симптоматикасы сондай да, адам уайымдап, өлімнен қорқып, сондай симптоматикасы бар ол аурудың жалпы. Сол жерде кортизол көбейіп кетеді. Кортизол деген ол бүкіл біздің гормондарды, бүкіл біздің қан тамырдағы микроэлементтердің бөлінуін, заттектердің орнына баруын тежейтін гормондардың бірі. Сол гормондарды орнына қалпына келтіріп, ұйқысын оңалтып, ол уақытта да бізде мелатонин гормоны бөлінеді, яғни организмді қалпына келтіретін клеткалардың барлығын ертеңгі күнгі жұмысқа дайындайтын. Сол гормондарымызды дұрыстауымыз керек. Және витаминді, мысал үшін Астанада тұрып жатырмыз, Нұрсұлтанда тұрып жатырмыз барлығымыз. Бұл жерде күннің көзінің аздығынан бізде витамин D-ның жетіспеушілігі болып, тапшылығы кездесіп жатады. Динара Ибрагимқызы, енді әйел адамдар шаш түссе әйтеуір бір әрекет жасап, маска жасап, болмаса бір нәрсе істейді. Ал ер адамдар басын тықырлап алып тастайды. Тықырлап алып тастағанның өзінің де өз түбі бар жалпы. Ол да механикалық қоздырғыш.
яғни қырып тастаған кезде, скрабирование, не болмаса, анау қырған кезде раздражать етеміз ғой, теріні, болмаса шашты қырып алып тастап, оның өзі де стимуляция. Олай да болады. Және алып тастағаннан кейін жуаның суын үй жағдайда кесіп, сіріңке, чеснектің суын болмаса, егер де аллергиялық жағдай болмаса, шаштың түбінде ешқандай жара болмаса, тері жақсы, мысалы, дерматиттер болмаса, әрине жағуға болады. Үй жағдайда. Жағуға жағуға бола ма? Әрине жағуға болады. Осындай тұнбаны. Жағуға болады. Түсінбей қалған шал, бұл не тұнба деп, пияздың, сарымсақтың немесе ащы бұрыштың тұнбасы, иә? Тұнбасы. Бірақ оның мөлшері туралы тағы да айтып кетейік. Бұрышты күйдіріп алмасын, біздің көрермендер жасаймын деп, иә? Иә. Үй жағдайында бұрыштың тұнбасын жасау енді қызыл бұрыш қой. Қызыл бұрыштың, иә, тұнбасын жасау қаупі бар. Себебі ол мынау бұрыштың концентрациясын білмей қалуымыз мүмкін. Шаштың мынау терінің түбін, шаштың түбіндегі теріні күйдіріп алу қаупіміз бар да. Сол себептен аптекада, дәріханада арнайы тұнбалар бар. Ал үйдің жағдайында жаңа чеснок, не болмаса жуаның тұнбасын істеу, ол сығып, теркадан болмаса, тураңыз терка болмаса, соны қолмен сығып, сорпасын, суын, тұнбасын, тұнбасын шамалы, егер де қатты әсер етіп жатса, сумен араластырып, терге жауға болады. Ербол, сізге барлығы түсінікті деп ойлаймыз. Кеңестерді, міндет түрде орындаңыз, пайдалы кеңестер, және бағдарламаның соңына дейін көріңіз, әлі де айтатын, көрсететін пайдалы дүниелеріміз өте көп. Енді дені сау адамның шашы да жылтырап, оған көрік бере түседі. Егер шашыңыз түсіп, сыңғыш, реңсіз бола бастаса, дәрігерлік тексерістен өткен жөн. Ал енді тарақтың қай түрін таңдаған дұрыс, шағын үзілістен соң айтамыз. Ұлттық арна қосулы болсын. Келей эфирде теледәргер шаш күтіміне байланысты қоңыраулар өте көп түсуде біздің студияға. Біз көрерменімізді байланысқа қосайықша, амансыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді, сіз келей эфирдесіз. Я, айта қойыңыз. Менің шашым өзіңізге құрғады, сыңғыш ұштары сыңады. Аты жөніңіз, жасыңыз? Аты жөніңіз кім, жасыңыз нешеде? Мен Айгерім атым. Восточный Казахстанский областный заметтым, Өскемен қаласы, жасым 18-де. Шашым не суқы, құрғақ болып тұрады, и сыңғыш. Кішкентай кезінде қандай өзіңдікқа дүниесі, сол өзіңдікті қалып қалған, одан артық өспейді вообще. Соны сұрайын деген естеке болады, себебі неде деп. Байланыста болыңыз. Атын сұрамадық. Айта беріңіз. Айгерім, сұрақтарыңыз болса? Айгерім. Айгерім деп сөйлесе беріңіз. Айгерім, жалпы енді шаштың өсу жылдамдығының ерекшелігі сіздің генетикалық ерекшелігіңізге байланысты, бірақ та сізге міндетті түрде анализдеріңізді тапсырып, эндокринолог маманына барып, терапевт маманына барып, қан тамырыңызды тексеріп, қан анализдерін тапсырып, полный жалпы тексерістен өту керек жалпы, және қалқанша безінің Шолпан ханым, өзі жаңалығы. Енді кішкентай кезінен балалар тексерістен өтіп тұру керек. Айтып тұрмын ғой, біз керек қылмаймыз, бірақ та тексеріп тұру керек. Босанған кезде, мектепке баратын кезде тексертеміз болды. Иә, жас балалар жүгіріп жүре береді, оны ешкім керек қылмайды, 18 келген кезде қыз бала өзіне қарай бастайды. Шашым жұқа болдан жерін, біреулер айтады, бетіне безеулер шығып кетті. Соны уақытында қарап тұрмайды ғой. Оның барлығы уақытындағы тексерістен. Біріншіден, екіншіден тамақ жағын дұрыстап қарап тұру керек қой. Ауылды жерлерде барлығы натуральный тамақтар ғой. Сол сүтке байланысты, еттерін барлығы. Біз енді бұл жақта көп бола бермейді, теңіз тағамдар деп айтамыз. Сол ең бастысы, сонда теңіз тағамдарында, теңіз балықтарында омега 3 деген сосын жаңағы витаминді, фосфор, солардың барлығы болып тұрады. А жаңағы сүт тағамдарында кальций болып тұрады. Сосын организмде цинк деген бар, сол да жетіспейді. Ол бір ғана бір неге байланысты емес гемоглобинға. Сондықтан да неше түрлі микроэлементтер де керек. Тағам әртүрлі болып тұру керек, жан жақты болып. Енді Айгерім 18 жаста дейді, жалпы балалар эндокринолог маманнан неше жастан бастап тексерілген? Балалар кішкентай күннен барып тексеріледі. Тұқым қуалайды кейде мынау қалқанша безінің аурулары. Сол кезде анасында сондай жаңағыдай гипотиреоз болатын болса, қалқанша безінің
шаштың жетіспеушілігі болса, сонда оның балаларында тексеріп тұру керек болады. Егер дер кезінде қарап тексеріліп, содан кейін барып соның емін алып отыратын болса, онда ешқандай проблема болмайды. Барлығы ойлайды, сол әйел адамдар тек жасыл қалған кезде ғана эндокринологқа бару керек, соны тексеру керек. Жоқ, қазір жастардың ортасында да көп, бізге өте көп келеді. Дерматологтар бізге көп жібереді шаштары түсіп жатқандарды. Сондықтан да солардың бәрін тексере келе өте жиі кездесіп жатыр сол гормоналдық нарушение. Жақсы. Бүгін біз шаш күтіміне қатысты студияға келген дәрігерлерден сұхбат алудамыз. Сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар тікелей эфирге. Ал бізге бейне сауал жолдаған көрерменді не мазалайды екен, бірге көрейік. Саламатсыздар ма? Менің сұрағым шаштың жиі түсуіне не себеп және қандай шаралар қолдану керек? Жастардың арасындағы ақшаштың көбеюіне не себеп және жалпы ақшашты қалай тоқтатуға немесе азайтуға болады? Ақшаш енді біз көбіне қартайған кезде, үлкейген, есейген кезде түседі деп ойлаймыз. Бірақ расымен де жастардың тіпті балалардың арасында да ақшаш кездеседі. Жиі кездесіп жатыр жастардың арасында да. Оның барлығы енді тұқым қуалаушылық деп айтамыз ғой. Мүмкін осы қазіргі өмірдің осы стрессовый жағдайға да байланысты шығар. Өйткені қазір жайты еш өмір жоқ қой ешқайсында да. Сондықтан да сол жаңағы айтып отырған стрессовый гормондар, бізде кортизол деген сол гормондардың барлығы әсер етеді. Ал енді осы шаштың ағаруы тұқым қуалайды ма? Иә, біріншіден былай айта кетейік. Шолпан ханыммен мен келісемін. Біріншіден ол кортизол, екіншіден бұл аутоиммунды процесс, үшіншіден бұл генетикалық тұқым қуалаушылық процесс, төртіншіден микроэлементтің жетіспеушілігі. Микроэлемент көбіне цинк содержащий препараттар. Мырыш құрамында. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, кішкентай бала дейді. Байланысқа қосайықшы, сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Сіз тікелей эфирде сұрағыңызды қоя қойыңыз. Менің атым Салима. Иә. Арал қаласынан звондаппын, Қызылорда облысынан. Менің 6 жасар қызым бар. Соның шашының арасында ақшаштар бар енді. Ұзын қызының шашы. Қалың, ондай селдерде емес, бірақ ақшаштар бар. Сол неліктен ағарады екен шашын білеміз деген. Және де жиі беттейді, жиі сіркелейді. Мен тазақтан түбіне дейін кәдімгідей отырып, 3 күн, 4 күн отырып тазартады. 2 күннен кейін қайтадан басы беттеп, тіркеліп кетеді. Сол неліктен, сол білінішті. Енді бұл жерде диагноз педикулез болып тұр. Қайта-қайта жаңағы беттердің сіркеленіп кетуі дейді. Бұл жерде енді оны тазартып дұрыс, механикалық тұрғыда тазартамыз, бірақ та оның да емдеу керек. Бұл жерде баланың иммунитеті төмендеген. Сол себептен ол қайта-қайта өршіп, қайта-қайта активті түрге өтіп кетіп жатыр. Сол себептен баланың бірінші педиатрға тексертіп, микроэлементтерін, жаңағы дәрумендері жетіспеушілігін, анемиясы бар ма, соның барлығын қалпына келтіріп, аутоиммундық аурулардың барлығын исключать етіп, содан кейін барып емдеу керек. Емдеген кезде қазір бұл жерде енді барлығымыз керосинмен жуып, уксуспен жағдай жуып, басына дихлофос сеуіп, басына орамал тағып жатамыз. Олай істеуге міндет болмайды. Себебі десеңіз, бала отравление болмаса, өкпесіне жаңағы микротүйіршіктер дихлофостың түсіп, отравление токсикалық улану болып қалу қаупі бар. Сол себептен арнайы аптекада дәрілік препараттар бар, педилин, антибиотик, сусабындар, иә. Ол сусабындар жуғаннан кейін оның ішінде активті түрде мына бит сіркенің ол өзі тірі организм ғой. Солардың ЦНС, центральный нервная система, милары бар. Олардың да өзінің, иә, милары бар. Соны улайды жаңағы дәрі. Олар арғарай дамымай, көбеймейді. Жоқ, олар уланаттағына масайып, шамалы жаңағыдай состояниеға түседі. Активті емес, ұйықтау состояниесіне түседі. Сол себептен оны сол шампуньнан кейін тарап, бет тарақпен түсіреміз механикалық тұрда. Ал енді қызының шашының ағаруының себебі? Ағаруының себебі дәрумендердің төмендеуі және аутоиммунды жаңағы процестердің барлығын жаңағыдай. Барлығын дәрігерге барып, білу керек, білу керек. Сосын цинктің төмендеуі, иммунитеттің төмендеуі. Түсінікті. Біздің көрерменімізге түсінікті болды деп ойлаймын. Міндетті түрде балаңызды тексертіңіз, қаратыңыз.
я денсаулыққа немқұрайлы қарамайық, өзіміздің де баламыздың да денсаулығына назар аударайық. Құрметті көрмен, енді біздің теледәрігер жобасы артықтан арыл жобасы арқылы 15 қыз келіншекті 2 апта болды, енді салмақ тастатып жатыр. Бүгін біз Орал қаласының тұрғыны, жобаның қатысушысы Тәтті Өтеғалиевамен және осы жобаның диетологы Арай Амримен Skype арқылы байланысқа шығамыз. Қазір кіммен Skype арқылы байланыстамыз біз? Ал енді дәл қазір Тәттімен және Арай Амремен байланысқа шығамыз. Амансыздар ма, қымбатты ханымдар? Қалдарыңыз қалай? Сіздер тікелей эфирдесіздер. Амансыздар ма? Иә. Енді Тәттімен әңгімені бастамас бұрын Тәтті туралы шағын ақпаратқа кезек берейік. Иә, сосын барып сізбен сұхбат алатын боламыз. Тәтті Өтеғалиева 42 жаста, Орал қаласының тұрғыны. Салмағы 81 кг, бойы 1 метр 68 сантиметр. Соңғы 2 жылда 10 кг артық салмақпен күресіп келеді. Артық салмақтан арылсам өмір сүруімде жеңілдер еді дейді. Тамаққа келгенде бас тарту қиын екенін де айтып қалды. Артықтан арыл теле жобасының арқасында ерік жігерін де сынап көрмекші. Өзіне сенімді екенін алға тартты. Ал Тәтті Мақсотқызы, ерік жігеріңіз сыналып жатыр. Екінші апта көңіл күйіңіз қалай? Шаршады ма? Қоя салайыншы, өзімнің нан мен майымды жеп, шайымды ішіп отырмайын ба деген ойлар келмей ма? Жоқ, Гүлнәзира ханым, көп-көп рахмет. Осы артықтан арыл жобасына қатысқа беріп, кәдімгі өзіміздің бойымыздағы ерік жігеріміздің мықты екендігін біз қазір дәлелдеп келе жатырмыз. Неке диетолог Арайдың берген тағамдарын біз тұтынып жүргенімізге бүгін 9-шы күн болды. Бірінші мәнде кешке қарай жұмыстан келгеннен кейін енді нан мен майды жейтін едік қой. Қазір нан да қалды, май да қалды, барлығы да қалды. Тіпті біздер қазір анау овсяное молочко дегенді өмір бақи көрген жоқпыз. Овсяное қашымызды жеп көрмеппіз. Соның барлығын жеп салмағымызды әйтеуір түсіріп келе жатырмыз. Көп-көп рахмет сіздерге. Тамаша. Тәтті, енді біз бүгін шаш күтіміне байланысты тікелей эфирде дәрігерлермен сұхбаттасып жатырмыз. Редакторларымыз сіздің де шашыңыздың жиі түсетінін маған айтып жеткізді. Иә, бұл қашан басталды? Ненің себебінен деп ойлайсыз? Дұрыс айтады, аха. Енді жаңа Шолпан ханымның өзі айтып кетті ғой, дәрігер тыңдап отырмыз, адам денсаулығын керек қылмаймыз деп, иә, гормондарды тексертпейміз деп айтып жатыр. Шын мәнінде бойымызда бір анау гемоглобиніміз 120 болса, біз соған мәз боламыз. Ой, менің қаным керемет екен, жақсы екен деп. Мен осы кезге дейін мысалға ферритин организмдегі немесе жаңағы ана фоликислота ғой, қышқылы немесе Д3-дің тексертіп көрмеппін осы кезге дейін. Бірақ шашым соңғы осы 2 жылда көп түсіп жүр. Кәдімгі басымды жоғанда уыс-уыс шаш алатын болдым. Сол неліктен екендігін мен енді ғана осы арықтан арыл жобасына қатысқаннан кейін біліп жатырмын. Яғни менің организмде қажетті витаминдер жоқ екен. Арай, мен сізден сұрағым келеді, енді артықтан арыл жобасына артық салмағы бар қыз келіншектер қатысуда ғой. Жалпы осы шаштың түсуі, мына артық салмақ сол түсуіне әсер етеді ме? Әрине әсер етеді, себебі адамда артық салмақ пайда бола бастаған кезде ең бірінші бұл біздің қан жүрек қан тамырларына әсер етеді. Жүрек қан тамырларына қан дұрыс бармағандықтан адамның ағзасындағы қан қоюлана түседі. Ал қан қоюланғаннан кейін барлығымыздан сол тромб түзіледі, иә. Сол түзілген тромбтар біздің ағзамызға толықтай жетпегендіктен, яғни біздің басымызға ауа оттегі жеткіліксіз мөлшерде болғандықтан соның себебінен де бізде шаш түсуі көбейеді. Ал ол артық салмақтың салдарынан болып жатыр. Артық салмақ кеткеннен кейін бізде қан айналысы реттеліп, артық майлар кетіп, адам өзін жеңіл сезініп, түрлі аурулары қайта бастаған кезде шаштың түсуі де бәсеңдей бастайды. Арай, сіздің шашыңыз қалың, ұзын екен біз жақсы білеміз. Енді жобаға қатысушы қыз келіншектердің күнделікті тамақтану рационы сіздің жұмысыңыз, иә, олардың шашының мықты жақсы өсуіне осы тамақ ас мәзіріне сіз не қосудасыз? Дәрумендер барлығын тексер бақылап отырасыз ғой? Себебі бізде қыздарда қосымша дәрумендерді біз Гүлжан ханым екеуміз бердік. Онымен қатар тағамтану жөнінен де ақуыздар, көмірсутегілер, майлар,
жалпы көбісі ойлайды, егер мен барлық майлы тағамдарды алып тастайтын болсам рационымнан, тез-тез арықтай саламын деп. Ал егер де біздің ағзаға күнделікті мөлшерде май түсіп отырмаса, ол да біздің шаштың түсуіне әкеліп соғады. Тәтті, мен сізден сұрағым келіп тұр, өткенде сіздердің чатта жазған көңілді, қызықты бір-бірлеріңізге деген SMS хабарламаларыңыздың ішінен жуынды шелекке айналып кетіппін, кешкі аста балалардан қалған тамақты жеп жүретін дейді. Қазір қойдыңыз ғой оны, иә? Осы әдетті. Дұрыс айтасыз. Мен шын мәнінде енді біз енді ауылда өскеннен кейін обал болады, ысырап болмасын деп тәрбиелендік қой. Сол себепті кешкі ас қалып қоймасын, жуындыға кетіп қалмасын деп кейде балдардан қалған тәрелкедегі тамақты жеп қоятынмын. Сізбен бірге отбасыңызда дұрыс тамақтануға көшті ме, жоқ әлде өзіңіз бөлек тәрелкеден тамақтанып жүрсіз бе? Гүлжазира ханым, білесіз бе? Аптасына бізде жоқ дегенде екі рет бешбармақ ішетін едік қой. Мінекей бүгін 9 күн болды. Біз осы 9 күннің ішінде мен бірде бір рет бешбармақ асқан жоқпын. Үйдегілер сұрамайды. Үйреніп келе жатыр, иә, сіздің менюіңізге. Иә. Олар да менің арық болғанымды қалайтын сияқты соған қарағанда. Тамаша. Арық адам дені сау адам деп біздің студияға келетін эндокринолог Гүлжан Мұратханқызы ылғи айтып жатады. Рахмет. Артықтан Арыл жобасының диетологы және қатысушысы Тәтті Мақсотқызы мен Арай Әміреге алғысымыз шексіз. Рахмет, аман болыңыздар. Бізде қазір шағын үзіліс, одан кейін шашты нығайтатын массаж, уқалау түрін және пайдалы тамақтар мен маска түрлерін көрсететін боламыз. Ұлттық арна қосулы болсын, алыстамаңыздар. Тікелей эфирде теледәрігер, шаш күтіміне қатысты пайдалы кеңестермен дәрігерлермен сұхбатты одан әрі жалғастырамыз. Енді біздің дұрыс тамақтануымыз, дұрыс тамақтану рационын ұстануымыз, ұйықтауымыз барлығы осы біздің шашымыздың өсуіне әсер ететін. Қазір біз Skype байланыс арқылы нутрициолог маман Талшын Артықызымен сөйлескіміз келіп тұр. Талшын Артықызы, сәлеметсіз, қайырлы күн. Сәлеметсіздер ме? Аха. Қалыңыз қалай? Шүкір, рахмет, жақсы. Талшын Артықызы, енді біздің тамақтану рационымызға да байланысты шашымыздың әдемі, мықты болып өсуі, иә, осы тамақтану рационына байланысты екен. Енді қандай дәрумен ішуді сіз кеңес бересіз бізге? Қандай тамақ жеуді немесе? Ең әуелі жаңадан бері мен бағдарламаны қарап жатырмын. Бірінші ақшашқа келетін болсақ, ақшаш деп отырғанымыз ол меланин пигментіне байланысты. Бізде меланоцит деген клеткалар бар, солар меланин пигментін бөлімін тоқтататын болса, онда бізде ақшаш пайда болады. Еумеланин және пиомеланин деген пигменттер бар, яғни олар боялмаған шаш, ол ақшаш болып есептелінеді. Меланоцит клеткалары меланин пигментін бізде амин қышқылдар жетіспеген кезде тоқтатады екен бөлінуін. Яғни амин қышқыл деп отырғанымыз белок. Ең бірінші шашымыз күшті болу үшін және де ақшаш түспеу үшін бізге белокты тағамдар көп керек. Ақуыздар, иә? Ақуыздар, белокқа бай тағамдар керек екен. Тағы бір себебі ол біз мынау қантты көп жеген кезде инсулин күшті бөлінеді де қантта қан көбейеді. Ол қант бізде тестостерон деген гормонның активациялану дегидротестостерон деген түріне айналуына көмектеседі де, бізде дегидротестостерон көбейген кезде шашқа жауап беретін фолликулдарымыз бөлінуін тоқтатады екен. Содан бізде шаш түсе бастайды. Енді көп қыз келін. Айта беріңіз. Бұл нәрсенің алдын алу үшін мен всегда айтамын, қарап отырсаңыздар, дұрыс тамақтану сіздің тек қана ас қорытуыңыз емес, тіпті басыңыздағы бір шүлік шашқа да әсер етеді деп. Яғни дұрыс тамақтану және белокты тағамдарды жеу бұл осы басты қағидамызға айналу керек. Енді минералдар, витаминдерге келетін болсақ, ең бірінші бұл шаш түсуінің себебі ол жаңа мамандарды айтып жатыр ғой, эндокринді жүйе деп. Гипотериоз кезінде өкінішке орай біздің ішкен витаминдеріміз де белокты тағамымыз да біздің ағзамыз сіңбейді екен. Яғни осы себебін анықтап, одан кейін барып бізге темір, B9 витамині, яғни фолий витаминін ішу керекпіз, және де көбінесе мамандар қатты мән бере бермейтін цинк деп аталатын бізде минерал бар, яғни мыс. Осы мыс ферменті тікелей жаңа мен жоғарыда айтып өткен меланоцит клеткаларының түзілуіне көмектеседі. Талшын Артықызы, енді біздің қыз келіншектер өмірге сәби әкелгеннен кейін шаштары түсіп жатады. Бұл қалыпты жағдай деп жүре береді. Сіз қандай кеңес бересіз? Физиологиялық тұрғыда біз мынау бала көтерген кезде бізде эстроген деген гормон жоғарылайды да, бізде қалыпты жағдайда тіктенуіміз
2-3 есе көбейіп кетеді. Байқасаңыздар, бала көтергенде біздің шашымыз өте тез өсіп кетеді, және түктеріміз өте тез өседі. Бұл қалыпты жағдай. Ал енді босанғаннан кейін керісінше жаңағы эстроген гормоны азаяды да, бізде пролактин гормоны көбейеді. Пролактин гормоны көбейген кезде қалыпты жағдайда біз босанғаннан кейін 4 айға дейін 60% шашымыздан айырыламыз. Бұл қалыпты нәрсе, физиологиялық заң. Себебі біз 9 ай бойы жинаған шашты жаңағы түсірмей. Біз жаңағы түсіріп тастау керекпіз де, орнына жаңа шаштар шығу керек. 4-6 айға дейін бұл қалыпты болып есептелінеді, бірақ, егер де 4 айға дейін ол процесс тоқтамайтын болса, онда біз міндетті түрде минералдар ішу керекпіз, және де анализдер тапсыру керекпіз. Егер де сізде гипотиреоз болатын болса, қандай да бір жыныс гормонымен проблема болатын болса, ең әуелі анемия болатын болса, анемияның екі түрі, яғни темір жетіспеушілік және фолий қышқыл жетіспеушілік түрлері болатын болса, сізге міндетті түрде 4 айдан бастап анализ тапсырып, жаңағы жоғарыда айтқан мен витаминдер мен минералдарды толықтыру керексіз. Әйтпесе, сізде уже андрогенный алопеция, яғни вообще таз болу пайда болу. Сізге көп-көп рахмет, Талшын Артықызы, уақыт бөліп бізге байланысқа шыққаныңызға алғыс айтамыз. Аман сау болып тұрыңыз. Сіздің айтқан кеңестеріңізде біздің ойымызда, көрменнің ойында жүреді деген ойдамыз. Бас пен шашқа массаж жасап, уқалап тұру қан айналымды жақсартады екен. Ал енді массажды үй жағдайында қалай дұрыс жасау керек? Қандай маска жаққан пайдалы, қандай тарақ таңдаймыз, оны пайдалы кеңес айдарында айтамыз. Динара Ибрагимқызы, енді тарақтың да таңдап шашты тарау керек екен, иә? Қайсысын бізге кеңес бересіз? Мынау тарақтың тістері темір, мынау пластмасы, мынау ағаш тарақ. Енді жалпы мынау адам ағзасы табиғаттың бір бөлшегіміз. Сол себептен табиғи заттардың барлығы біздің ағзаға кер әсерін тигізуі мүмкін емес. Сол себептен әрине мен мынау ағаштан жасалған тарақты кеңес беремін. Себебі десеңіздер, мынау шаштың және де қалыңдығына байланысты тістің арасының қашықтығы да болу керек. Егер шашыңыз қалың болған жағдайда тістің мынау әр тістерінің ара қашықтығы кең болу керек. Себебі десеңіз, мынау шашымыздың өзі құрамында амино қышқылдары бар деп бағана, эластин бар, коллаген бар, соның барлығы мынау созып жіберуіміз мүмкін. Оны одан кейін ол барлығы сынып қалу мүмкін, қауіпі болады да. Сол себептен тісіне де мән беруіміз керек. Және мынау пластик, бұл синтетикалық қолдан жасалған деп айтсақ болады, иә, синтетикалық. Демек, мынау темір және пластмастан жасалған тарақтардан бас тартуымыз керек. Себебі десеңіз, темір неге пластик емес? Бұлардың барлығы шашымызды электролизация қылады. Ал электролизация ол біздің денсаулыққа кері әсерін тигізіп жатады. Себебі ол да токсиндік улануды көбейтеді. Жақсы, енді массаж дедік. Мен қазір әріптесім Айжанды ортаға шақырғым келеді. Басымызға, шашымызға да массаж жасау керек ау деп ойланып қалып жатырмыз. Ол неге пайдалы? Жалпы енді таңертеңгі жаңағы бағдарламаның басынан бастап қан тамырларымызды дұрыстауымыз керек, дұрыс ұйықтауымыз керек деп айтып жатырмыз, иә. Сол себептен көбіміз қазір соткамыз бар, планшетіміз бар, одан қала беріңіз, кітабымыз бар, барлығымыз төмен қарап тұрамыз. Қозғалыс аз. Мынау шейно-воротниковый зонадан бастап, мынау болмаса туа біткен травма болуы мүмкін, иә, мынау смещение. Мынау мойын омыртқасының қисаюы, не болмаса спазм мышц, болмаса шейно-воротниковый зонаның қисаюы, грыжалар көптен көп соқтырылып жатады. Сол себептен мынау мойыннан бастаймыз. Мойыннан жай мынау бұлшықеттер бар, ұзын-ұзын бұлшықеттер бар. Сол бұлшықеттерімізді спазмын шешеміз, яғни тырысып тұрған соны жұмсартамыз. Және мына жақтан бастап қан тамырларымыз мынау бастың түбіне барады, аксипиталь сүйегінің үстіне мынау. Соның барлығын қоздырып, қатты аса шашыңызды батырмай, иә, үйкемей, иә, жалпы жұмсақ, тырнақпен емес, саусақтың жұмсақ жермен ғана массаж жасаймыз. Айналдыра. Бұл біздің шашымыздың жаңағы түбірінің қатты қан тамырларды қоздыру үшін жасалатын массаж. Ол біздің мына шашымыздың түсіп қалмауына әсер етеді. Және де мынау тарақпен де жасауға болады, тарақпен, бірақ аса қатты қырмаңыздар, өткені мына теріні қырып микротравма болып қалуы мүмкін. Ол воспалениеге әкеп соқтырып жатады. Сол себептен жай ғана тарап, мына
жай ғана тарап, былай-былай-былай массаж жасаңыз болады. Бұл да. Динара Ибрагимқызы, мен мына шашты былай ұстап тартатын қатты тартудың да қажеті жоқ, бірақ тартсаңыз да болады. Неге десеңіз, ол түбін нығайтады. Түбін нығайтады. Жақсы, тағы да басқа түрі бар ма? Жалпы енді бір-екі өзіңізге қалай ыңғайлы, шейна воротником, құлақтың ұшында да бізде акупунктурный микроточкалар бар, солардың барлығын қоздырсаңыз да болады. Мына жаңа айтып кеттік қой, былай тексересіздер самай жағын барлығын, иә. Айжанның шашы әзірше жақсы сияқты, иә. Егер де басыңызды қараған кезде, былай ұстаған кезде, массаж жасаған кезде, кейбір кезде фолликулиттер болуы мүмкін. Әрбір талшық воспаляция етуі мүмкін, шыға алмай, орын таппай деген сияқты. Сол себептен басымыз қышып, кей кезде мазасызданып кетеміз. Соны қарап, мынау массаж жасаған кезде дұрыс пальпация жасап көруге кеңес беремін. Келіңіз енді. Айжан, көп-көп рахмет. Шашыңыз қалың болсын. Түспесін дейміз, енді осы массажды үйіңізге барып жасайсыз деп ойлаймыз, өзіңізге, жақындарыңызға. Енді үй жағдайында шашты нығайтатын қандай маска түрлерін жасасақ болады? Жалпы енді үй жағдайында жасасақ та болады, сатып алсақ та болады, бірақ қазіргі таңда магазиндер, масс-маркеттің барлығы толы, барлығымыз осы жарнаманың құрбаны болып жатамыз, өзімде сондаймын. Әрине оның құрамын жаңа зертханаға барып, өзіміз микроскоппен тексермегеннен кейін сыртын оқып, оған сеніп жатқан жағдайымыз бар. Бірінші маска не, қандай шашқа арналады? Бірінші маска бұл жерде шашымыз түсіп жатса, мынау қан тамырларды жақсартып, қоздыру арқылы шашымызды өсіруге. Оған горчица. Ұнтақ түрі, иә? Тек ұнтақ түрі, иә. Одан кейін зәйтүн майы. Бір шамамен бір ас қасық та, иә, бір ас, иә. Осыны араластырып, мысалы үшін суыл шашқа жасамыз ба, құрғақ шашқа жағамыз ба? Бұны шашыңызды бірінші жумас бұрын, шашыңызды кішкене сулап аласыз дағыны, тек түбіріне ғана жағасыз. Мына құйқаға. Құйқаға ғана жағасыз, иә, теріге ғана. Неше минут ұстаймыз? Мына горчица күйдіретін шығар. 2 минуттан максимум 5 минутқа дейін болды. Өйткені шашыңыз түбі күйіп қалуы мүмкін. Болмаса, егер де раздражение болса, онда жақпау. Содан кейін жуған кезде сусабын пайдаланамыз. Сусабын пайдаланып, жуып, шайып тастаймыз. Және шашты ыстық сумен жууға болмайды дедіңіз. Ыстық сумен жууға болмайды, дұрыс айтасыз. Қан жылым, біздің температурамыз 36-6 болса, жууға болады. Біз ыстық сумен жумаса, шаштың кірі майы кетпейді деп ойлаймыз ғой. Жоқ, оның барлығы қате ұғым. Сол себептен контраст болу керек. Жақсы. Келесі маска. Келесі маскада мынау скраб жасаймыз. Скраб дегеніміз бұл жаңа қайызға көп айтып жатырмыз, иә. Жырын жаңағыдай майлы сибарея болуымыз мүмкін, қабыршақтары, сол қабыршақтар түсіру үшін шашымыздың ұрықтары ұйықтап жатса, соны ояту үшін мынау ас тұзы. Тұзы? Ас тұзы, кәдімгі арал тұзды аламыз, болмаса енді магазинде. Ұнтақ, кішкентай ұнтақ, иә. Және лимон қышқылы. Қандай шамада лимон? Лимон қышқылы мынандай үлкен. Бір ас қасықпен алып, осыны араластырып, басымызға, жағымызға болады. Бұл да құрғақ шашқа ма? Бұл орташа жаңағыдай сулы. Бірінші сулап аламыз, қатты емес енді. Кішкене сүртіп орамалмен, иә? Орамалмен. Содан кейін мынаны жағып, массаж жасаймыз. Тырнақпен емес, мынау жұмсақ саусақтармен. Саусақтармен қатты баспай, жаймен ғана скраб ретінде үйкеп, түбін ғана үйкеп. Неше минут ұстаймыз? Сода да күйдіретін сияқты, иә? Бұл жерде тұз. Тұз, сода емес. Бұл жерде сіз қалай бітіресіз скраберуіне, соны жуып тастайсыз. Сусабынды қолданып. Келесі? Келесі. Тез-тез көрсетеміз, иә? Мынау айран кәдімгі, бұның ішінде сүт қышқылы бар. Кімнің басы майлы, соларға арналған, басыңызға жағып. Бұны бірақ құрғақ шашқа жағып, содан кейін сусабын қолдансаңыз да болады. Бір-екі күн, егер де ертеңіне сіз жаңағыдай бір жерге баратын болсаңыз, егер де иісі шығып тұрады десеңіз, сусабын қолдануға болады. Жалпы, бірақ сусабын қолданбай жуып тастау керек. Ал майонезбен шашын жуып жататын маска, пияз жасап жататын, турап-турап пиязды масканы жағып жүретіндер пайдалы ма? Майонездің құрамында уксус бар, май бар, оның құрамын толық зерттелмегеннен кейін оны айталмаймын. Тағам түрлеріне тоқталайықшы, қысқа нұсқа. Тағам түріне келетін болсақ, енді витамин деп жатырмыз бағанағыдай, группа Б, цинк, құрамында цинкі бар, мынау бауыр,
Ол көбіне біздің мына қан аминокислоты, белок, кімде анемия бар, ферритин аз болса, мына бауырды жеуге пісіріп болмаса, котлет жасап болмаса, асып, оны буға пісіріп жеуге кеңес беремін. Одан кейін мынау банан, бұның құрамында бізде жаңағыдай амин қышқылдары және Б тобының витаминдері бар, дәрумендері сол ағзамызға жақсы және қан тамырларға жақсы әсерін. Қай мезгілде жеген дұрыс? Бұны таңертең, болмаса таңертең ұмытып кетсеңіз, ланч деп айтамыз ғой, сағат 4-ке дейін деңізші. 4-ке дейін жеуге болады. Келесі ол жұмыртқа. Жаңа біздің нутрициолог мамандар ақуыз жеңіздер деп айтты. Сол себептен ақуыз енді бүкіл біздің тіндерімізге жақсы әсерін тигізіп жатады. Жақсы. Көп-көп рахмет сізге, Динара Ибрагимқызы. Енді Шолпан Сұлтанқызы, сіз өзіңіз үйде маска жасайсыз ба? Шашыңызды қалай күтесіз? Енді маска жасайтын жаңағыдай тұзды сумен шаям, расында да. Былай особо маска жасаймын деп айта алмаймын. Енді айтамын ғой, бұрынғы кезде біздің қазақтар айранмен жуған бастарын, шаштары бәрі қалың болған деп. Сол нағыз қышқыл, уыз барлығы осында ғой, осы айранда ғой. Таза жақсы үйдің айраны болса, өте жақсы, дүкендегі айрандар емес. Сондықтан да тамақтың бәрін дұрыс уақытында ішіп, жаңағыдай теңіз тағамдарын жеп тұрса, витамин А, Е дейміз, сол бар тамақтарды жеп тұрса, сары май, жаңағы жұмыртқа, солардың барлығын. Сол организмге сол дұрыс барып тұрса, витаминдердің барлығы, микроэлементі деп, сол онда барлығы жақсы болады денсаулыққа. Жақсы. Сіздерге көп-көп рахмет. Шолпан Сұлтанқызы, Динара Ибрагимқызы. Бүгін кішкентай ғана мән бермейтін дүние, иә, шаштың, бір тал шаштың өзінің бізге қандай қызмет атқаратынын естідік, білдік. Келелі кеңестеріңізге үлкен алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, шаштың түсуі мен ағаруына да мән беру керектігін, оның біздің денсаулықтан хабар беретініне бүгінгі хабардан сіздер де көз жеткіздіңіздер деп ойлаймыз. Бас аман болса, шаш өсер дегенді қойып, денсаулыққа, әсіресе ішкі ағзамыздың саулығына көңіл бөлейік. Аман болыңыздар. Эфирде келесі кездескенше.